Ел үшін туған ерекше тұлға. Осында төмен бас Қазақстан облыстық тарихи өлкетану музейінде танымал өлкетанушы Қазақ кісірінің еңбек сіңірген мұғалімі, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, музей ардагері Төлеген Сейіткереевке арналған көрменің ашылу салтанаты өтті. Басты мақсат ұстазың өнегелі ісін, өмір мен еңбек жолын, өлке тарихына қосқан үлесін жұртшылыққа кеңінен таныстыру. Музей саласында Төлеген Сейіткереев десе елең етпейтін адам жоқ. Өйткені ол 38 жылдан астам ғұмырын мұражай ісіне арнаған жан. Бала күннен жан-жақты дарынды, ұйымдастырушылық қабілеті зор болған ол есе келе жидашылық қырымен ерекшеленді. Ұстаздың артында қалған игі істерінің бірі Көктерек ауылындағы 1975 жылы ашқан музейі. Көненің көзімен көрісіп өңірдің тарихын, этнографиясын, тарихи тұлғалардың жазбаларын жинақтады. Әр шаңырақ бабасынан қалған естелікті музейге сыйға ұсынып, жидашы жанды қолдады. Өлкетанушы музейдің әрбір жәдігерін өз қолымен сөрелерге толтырған. Жылдар бойы ізденістің нәтижесінде өткеннің көзі болған қарашаңырақ Көктерек тарихи өлкетану музейі деп аталады. Төлеген деген кезде Көктерек бірге жүреді. Көктерек деген кезде Төлеген мұғалімді міндетті түрде бірге қосылып айтылады. Біздер мақтанамыз, дәріптейміз. Осындай қазіргі қоғамда әрқайсымыз өзімізбен өзіміз болып кеткен кезде заманда әрқайсымыз өзіміздің атымызды шығаруға жанталасып жүрген заманда осындай тұлғаларды қоғамға жұмыс жасаған, елге қызмет еткен, халыққа қызмет еткен және ол істерінің біреуіне де бұлданып жасамаған, шын көңілімен, рия көңілімен жасаған азамат, бұларды біздер ұлықтауымыз керек. Кеш барысында Төлеген Сейіткереевпен қызметтес болғандар асыл азаматты сағынышпен еске алды. Әріптестері ұшқыр ойлы ұстаздың мұражай жұмысының дамуына қосқан зор үлесі туралы айтып, естеліктерімен бөлісті. Біздің Батыс Қазақстан облыстық тарихи өлкетану музейіндегі ұйымдастырып жатқан біздің әріптесіміз өмірден өтіп кетті. Қазталовка ауданында, Көктерек ауылында ең бірінші ұстаздық еңбегін бастаған ұстаз сол елге мұғалім аға атанып кеткен Сейіткереев Төлеген Сейіткереевұлының бүгінгі біз еске алу есебінде елі сыйлаған ерекше тұлғатты мынау үлкен көрме ұйымдастырып жатырмыз. Бұндағы біздің музей ардагерлеріне деген құрметіміз, музей ардагеріне деген шынайы жаңағы сол кісілердің еңбегін кейінгі ұрпаққа дәріптеу, насихаттау мақсатындағы оздырып жатқан. Әрине осы Ақжайық өңіріне жаңағы аттары мәлім болған тарихи тұғаларымызды біздер зерттеп, зерделеп ол кісілердің жаңа барлық деректерінен көрме жасақтау, ол кісілерді еске алу болсын, мерейтойлары болсын, тарихи тағылымды шаралар өткізу бұл музей қызметкерлерінің басты міндеті деп айтқым келеді. Тағылымды кеште парасатты жанның көзі тірісінде қолданған құрал жабдықтары, естелік суреттері мен күнделік құжаттары көпшілік назарына ұсынылды.